Breaking news, сұмдық ақпарат, баужа шыңын. Let us continue our conversation about education campus in Xinjiang, China. And our conversation will continue in Kazakh, Chinese Mandarin, and English. 有关新疆在教育集中营的爆料，我们即将进行我们的谈话，用哈萨克文、中文、英文三种语言同时进行。Қытайдың аталмыш концлагер түрмелері және қазаққа жасап жатқан неше түрлі сұмдық қиянаттары туралы біздің сұхбатымыз қазақ, ағылшын және қытай үш тілде қатар жүргізіледі. Бізбен бірге болыңыздар. Ал енді бауырым, өзіңді таныстырып, әңгімеңді айт. Мен Қазақстан азаматы, Шығыс Қазақстан облысы, Ұлан ауданы Айыртау ауылының тұрғыны Ағзам Құсманқанұлы боламын. Менің айыпталушы ағам Нәбиолла Құсманқанұлы, Іле Қазақ Автономия облысы, Алтай аймағы, Балбағай ауылдық Көгөрді қыстағының тұрғыны. Ол кісі 1976 жылы 11 айдың 11 күні дүниеге келген. 2016 жылы қолға алынды. Қолға алудағы барысы, мақсаты, ол кісі 2002 жылдан бастап саудамен айналысқан. Сол саудасы жүріп жақсы дамып, 2013 жылға барғанда Мұқым Алтай ауданының малын Іле Санжы Құтыбайға жеткізетін болған. Сол жақтың саудагерлерімен байланыс жасап. Сол 2013 жылдан бастап бұл кісіге өкімет жағынан 100 мың юандай кредит берген. Содан кредитті жылдан жылға молайтып, 2014 жылға барғанда 800 мың юанға апарған. Сол 2014 жылы мал бағасы арзандап, сол жылы ағама өкіметтен қора салуды тапсырған. Қора салсаң өкіметтен қаржысын босатып береміз деп. Сол халықтан жинап алған малда 3 миллион юанға таяу қаржы жұмсап, үлкен неше ауызды қора салдырған. Мал борлақтау, мал жөткеу үшін. Осы уақыт өте келе, осы қораның қарызын қайтару керек болған. Сол жылы мал бағасы түсті, мал бағасы халықтан жоғарымен алды, қайта сатқанда төменге сатылды. Жығылғанға жұдырық деп, әлгі сол ауылдың зыбуы, сол ауылға жауапты кісі сол жылы бұл ағамның алып отырған несін тоқтатқызып тастаған. Бұл кісі енді қайтаратын қуат қалмай қалды. Қарызданып қалды деп. Жығылғанға жұдырық деп, осы кісі әлгі қарызды қайтара алмай, сонымен жаңағы әккі саудагерлер бұл кісінің қорасын көздеп, қолындағы малды 2 есе бағамен мына кісіге өткізген. 1 миллионның малын 2 миллионға. Сонымен 3-4 саудагердің малын амал жоқтан алып, алдында халықтың қарызын қайтарған. Алдында халықтың қарызын қайтарып, бұл кісі сондай ақ көңіл, сондай халық үшін жұмыс істеген кісі болған. Ешкімді жылатпаған, сол ауылында халық біледі. Жылап жатқан, той жасаған, өлім жітім бәрі осы кісіден келіп ақша алып тұратын. Сонымен бұл кісіні жаңағы қарыз берушілер біздің қарызымызды алып, бұл шетелге қашқалы жүр, біздің қарызымызды төлемеді деп, сол жала жауып апарып сотқа ұстатқан. Енді бұл кісіні соттап берсең болды, басқа ештеңесінің керегі жоқ деп. Ал қазіргі кезде сол арыз берген жаңағы қарызы бартар кеп енді қоражайын аламыз деп, қоражайын ауыз салып отыр. Ал тұрғылықты Алтай аймағы бұл кісіге мерзімсіз деп үкім шығарып отыр. Ал мен Ағзам Құсманқанұлы ағамның осы мерзімсіз кетуіне қарсымын. Ағам Нәбиолла Құсманқанұлы Алтай аймағының сот қарары мерзімсіз қамақ жазасын үкім етіпті. Қашан? 2016 жылы 6 айда ұсталған. Сомен 2017 жылға дейін бір жыл қолда болды. 2017 жылы сол жерден бір адвокат жалдап, Іле облысына, облыстық сотқа бердім. Ол облыс бір жарым жылдай қарап, сол аймақтың үкімі бойынша шығарды қайтадан. Ал сонда аймақтық соттың үкімі қашан шығып еді? 16 жылдың, 17 жылдың аяқ шенінде ме содан. Яғни соттасудан нәтиже шықпады? Нәтиже шықпады. Ол сол 8 миллионға сотталу керек сол өмір бойында. Ал енді бұл кісі негізінде жаңа қора салуға 3 миллион ақша кетті. Иә. Қора 2014 жылы салынды, оған 3 миллион юан ақша кетті. 3 миллион юанды 6-ға бөліп берсең,
500 мың доллар. 500 мың доллар ақшаға қора салды. Енді Қытай оған 8 миллион берем деді. Ол кезде бұған әлі қалған 5 миллион юан тимеген кез ғой. Ол кісілер жаңағы 8 миллион емес, 800 мыңның өзін тоқтатып тастады. Қайтаратын қуаты жоқ деп. Яғни бұл жерде бұл кісі бұл жерде мындай заңсыздық болып тұр. Бұл тағы да Қытайдың қазақтарға жасаған бір сұмдығы. Біріншісі алдымен қазақтарды сен өстіп бизнесмен екенсің, біз сенің кәсіпорныңды, зауытыңды қолдаймыз. Мемлекеттің осындай бір тиімді саясаттар бар, субсидия береміз, қарыз береміз деп келісімшартқа отырады. Сосын үкіметке сенген қазақтың кәсіпкерлері келісімшартқа отырады да, жаңағы мысалы сенің ағаңды алайық. Ол 8 миллион алатын болдым деп банкпен келісімшартқа отырды. Банк заң бойынша оған 8 миллионды беріп болып, ары қарай ол қайтара алмай ма бермейді. Банк алады да біз осындай әр мерзімде өстіп бөліп беріп отырамыз деген сылтау ойлап табады. Келісімшартта ол жазылады. Сөйтеді 3 миллионға алдымен ағаңды қораға кіргізеді. Былайша айтқанда ағаң қора салды. Енді ары қарай бітті, ақшаны бермей қойды. Ал қорадан ақша тумайды. Ол тұрған бір зат. Зат. Қорадан ақша тумайды. Енді ары қарай 5 миллионға мал алу керек, жем алу керек, ары қарай цехтар бірдеңелер алу керек, қасапхананың затын алу керек, неше түрлі бизнес бар, техника сатып алу керек, таситын, әйтетін, бүйтетін, жем өңдейтін, жем салатын деген сияқты. Оған бір тиын ақша бермей қойды. Құр далаға барып қора салып алды қазақ. Енді сен мына қораны қайтар дейді. Анау келісім бойынша қалған 5 миллион бермесең, мен бұл қайтып қайтарам. Жоқ, сен қайтарасың да қайтарасың. Жаңағы бұл қарызды қайтаруға қабілетсіз дейді де ағаңды соттау. Қораның ақшасы халықтан жинап алған. Содан оны бір рет қайтарып тастаған. Тағы да анадан мынадан алып. Ал одар артынан күшейіп кеткен, молайғаннан кейін сотқа берген. Үкіметі болып, жекесі болып. Үкіметпен бұл жерде үкімет перде артынан жаңағы қарыз берушілерді, салымшыларды оны салып отыр. Ал шын мәнінде ағаң 2010-нан бері 100 мың юан қарыз алған, қайтарып отырған, 2014 1 миллионға дейін, тіпті 800 мыңға дейін қарыз алып қайтарып тұрған. Яғни оның жаңағы қарыз алу беру мүмкіндігі бар адам. Сөйтті де енді ағаңды банкроттыққа. Ал енді міне қазір осы кеше 3 күннің алдында телефонда хабарлассам, ана жаңағы қарызы бар екеуі үкіметтің адамын ертіп келіп, мына қоражайды біз аламыз деп айтты. Содан ол жеңгем айттым, мына кісі сол 8 миллионға бала мерзімсізге сотталып кетті. Ал енді ана қоражайын одар алса, сен қайтып жанбасың 3 баламен. 3 баламен сол үйде отыр, енді айтып бүйтіп бірдеңке қылып маңайда жұмыс істеп. Соттың шешімінсіз олар ала алмайды оны. Сот шешімін шығарды мерзімсіз деп. Енді оны мынаны соттап жерді. Енді қоражайды келіп тағы жаңа соттатқан кісілерге алып берсе, ол өкіметтің немен әділдігі қалды. Let us continue it in English. Our visitor is Kusman Khan Agzam, born at China and immigrated from China to Kazakhstan, and now he already get Kazakhstan citizenship. He born at the 2nd April 1983, and he will say about his brother Nabiullah Kusman Khan. And our visitor's Kazakhstan ID card number is 0430500238, and his brother His brother is Nabiullah Kusman Khan, and the Nabiullah Kusman Khan's Chinese ID cards are here. Nabiullah Kusman Khan. Name is Nabiullah, family name Kusman Khan. It's the same family name with our visitor. And in his ID card, write the male, nation of Kazakh, born at the 11th November 1976, and the Chinese ID card number is 6543011976111161X, and the Chinese address is number 2-7 house of Jaiman village, Balbagay township, Altai city, Ili Kazakh autonomous prefecture. And Mr. Nabiullah and his Chinese householder registration book. Householder registration book, write all his information, and he finished from university. They write that he already finished the university and married, and the blood type is A, and never working at army, and said he is a farmer. And about this
and that's his picture. And about Nabiullah, his brother Akzam Kusman Khan said his brother is a businessman. He began his business is from the 2010 with 100 Chinese yuan. Get credit from the Chinese bank, and after then he returns this credit for bank, and after then his business is getting well, big and big, and after 4 years, 2014, he get credit from bank 800,000 yuan, 800,000 Chinese yuan, and bank believe him, and he believe bank also. And after then, the Chinese government and the local officials find him and said, we will support you because our government has so many that kind of economic support, and you could build one big construction for your business, and we will give you 8 million Chinese yuan as credit and as our support, and after then you make your business stronger and bigger than now. And he believed a bank and the local government, and he signed the contract with the bank for 8 million Chinese yuan. But after when he built his construction, big building for his business, and the Chinese officials suddenly stopped the credit, and he cost 3 million Chinese yuan for build that buildings, and that buildings for his business is cost 3 million Chinese yuan, and the Chinese officials stopped the credit, and after then arrested him and said that he unable to pay for the credit, and never considered the Chinese officials stopped that credit line, and he only gets 3 million, but the next half, the 5 million Chinese yuan, never given him by bank, and after the Chinese officials arrested him and sentenced him for life, and now he have to stay at the Chinese jail until he die, sentenced for life. And about that things, his brother Akzam said he arrested at 2016, and the local court of the Altai City, Ili Kazakh Autonomous Prefecture, sentenced him for life. And now so many businessmen and the local government went to occupy his buildings, and now he is staying at jail. 有关这个新闻，我们再次用中文叙述一下。今天我们的爆料者叫 Kusman Khan Akzam， 他出生在中国，早已移民哈萨克斯坦。他的姓叫 Kusman Khan， 名叫 Akzam， 他是1983年4月2日出生，这是他的哈萨克斯坦身份证。他早已是哈萨克斯坦共和国的国籍，身份证号是0430502238。他将爆料说他的哥哥 Nabiullah Kusman Khan， 他们的姓都是 Kusman Khan， 同一个姓。他将爆料说他的哥哥 Nabiullah Kusman Khan， 我刚才在英文中显示过他的身份证。他的身份证上面写的南哈萨克1976年11月11日出生，新疆阿勒泰市巴里巴盖乡嘉伊满村2杠7号。他的中国身份证号是64301119611116311X， 这位先生他的这个中国户口簿上面写的他的户口号是001531号，他上面写的他是有高等学历的人，他说大学本科毕业生，而且他是已婚未服兵役，他是一个农民，民族是哈萨克，他是一个商人。2016年开始他做生意，从银行贷款10万元。可是他的这贷款记录很好，一直良好，一直他把生意做得更大。2014年他从银行贷款80万中国人民币，80万，可是他每次都把支付这些贷款支付得很好，结果这个银行包括他们当地的这个政府部门找他说，你的这个贷款记录特别良好，因此我们要打算按政府的政策，我们要支持你，
为了您的这个生意，我们要给你一个800万的银行贷款，因此要支持你的生意。他就是为了这个，他确实相信这些政府部门，包括这个银行，他们就是为了达到这个贷款名额，就要找到他。其实这是一个陷阱，结果他签了这个800万人民币的合同，可是没想到这800万人民币就是为了让他逮捕他，就是让他破产的这个现金。结果当他把这个树棚花了300万人民币建好了这个树棚的时候，银行突然停止贷款，说是他没有能力支付钱，而且这个300万人民币，他也是通过他的亲朋好友，包括他的乡下的，跟他的老乡同意借过来的300万人民币。可是没想到银行突然，停止了这个协议，也突然停止了这个贷款线，结果强迫让他还这个已经花掉的300万人民币。可是他的生意还没开始，他的树棚就是这庞大的建筑物，就是刚刚建好，可是根本没开始做生意，他哪里来的钱可以还这个贷款？这是中国当局最常用的，大家都知道的，心知肚明的，就是把这个哈萨克人或者维吾尔人出的这些商人，特别是特别出名的，这样是有800万人民币能贷得起的这样的商人，这些出类拔萃的精英，商界的这些精英，就是通过这种方式，中国当局现在统统逮捕他们，先是骗他们给他们贷款800万，然后是让他们做某一种生意，或者把他的生意，原先做的生意做得更大，然后就是突然停止贷款，然后就是没收他们的抵押物，或者突然让他们还这个钱。先是这个银行和政府联合要做阴谋，把这些哈萨克的商人统统就是关到政治学习集中营或者判刑。现在这位先生他无能退还这个300万人民币。可是按道理、按协议、按合同，他应该再拿到500万人民币之后，他的生意开始做了之后，他才可以有能力退还。可是银行单方面突然停止，这就是中国当局政府部门包括银行合谋，让哈萨克人破产的一种把戏，而且这种把戏是很常见的，每一个地方，特别是在乌鲁木齐、伊宁、阿勒泰这样的大城市，现在大部分的哈萨克的商人通过这种把戏，中国当局玩弄他们，把他们统统逮捕关到监狱里面。而这个人也同样的上当，结果他比当地政府强迫要还这个300万人民币，而且他的这个庞大的建筑刚刚建好，生意还没开始，照样被政府没收，而且他被判刑。2016年，他被阿勒泰地区法院判刑永久性坐牢。可是他的弟弟，就是今天我们坐在一起的阿克赞先生，他要上诉到伊犁哈萨克自治州。可是伊犁哈萨克自治州州级法院，他要说保持原判。结果这位先生纳比乌拉·胡斯曼汗先生现在已经在监狱里，他的罪名就是经济罪名。通过这种方式，中国当局达到了打垮哈萨克中产阶级，包括达到哈萨克商人社会经营的目的。